Облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және апатты құтқару жұмыстары қызметінің бастығы парамен ұсталды. Еліміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі берген мәліметке сәйкес, полковник жекеменшік компания директорынан 1200 ақш доллары, яғни 462 мың теңге көлемінде ауыз бастырға алды. Бұл үшін ол мемлекеттік сатып алулар туралы шарт бойынша орындалған жұмыстардың актілеріне қол қойған. Қазір тиісті тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Егер күдіктінің кінәсі дәлелденсе, іс сотқа жөнелтіліп шешім шығарылады. Айта кетейін, аталған фактіні сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті және өңірлік полиция департаментінің өзіндік қауіпсіздік басқармасы бірлесе анықтаған.